Ұлы дала жорығы 14 күнге жалғасады. Бүгін шабандоздар Елорда іргесіндегі Қаражар ауылынан Түркістанға жол тартты. Еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған 100 шабандоз Ақмола, Қарағанды, Ұлытау, Қызылорда және Түркістан облыстары арқылы 1300 шақырым қашықтықты жүріп өтеді. Жалпы олар 12 аудан мен 52 елді мекен таралайды. Биыл екінші рет ұйымдастырылған бәйгеге 19 команда қатысып жатыр. Әрбірінде 5 шабандоз және 10 жылқыдан бар. Марафонның жүлде қоры 65 миллион теңгені құрайды. Жеңпаз командаға 30 миллион, екінші орынға 20 миллион, ал үшінші орынға 15 миллион теңге табысталады. Спорттық жарысқа халықаралық судьялар мен жоғары білікті ветеринарлар шақырылған. Аттарын жемсуын біз қамтамасыз етеміз. Әр 20 километр, 15 километр сайын, мәселен, таңертен сағат 7-те старт алса, 20 шақырымнан кейін бізде су береміз аттарға. Оған бізге су таситын көліктерімізді дайындап қойдық. Жем, шөп бәріне халықаралық стандарт бойынша нормаларын бәрін белгілеп қойдық.